МС Сайлаубек тағы бір текетіреске тап болды. Оның бұл жолғы қарсыласы ресейлік рэпер Эсте. Қос орындаушының арасындағы дауға Эстенің Сайлаубекті келеке қылған соңғы сұхбаты себеп болған. Ал бұған отандық МС де оның жанкүйерлері де үндемей қалмады. Менің ойымша, қазіргі таңда Қазақстан рэпі трендте тәрізді. Бүгін ғана бір ұсқынсыз видеоны көрдім. Бір қаңғы бас рэп оқып отыр. Бірақ оны салтанатты кештерде өнер көрсетіп жүргенін көрмедім. Даудың басы дәл осы сұхбаттан кейін басталды. Бұл ресейлік рэп орындаушы Эстенің Қазақстанға келген сапарында МС Сайлаубек жайлы айтқаны. Дәл осы оқиғадан кейін Сайлаубек те көп ұзамай ресейлік әріптесіне жауабын берді. Эсте, я даже не знаю, кто ты, но ты знаешь, кто я. Когда я в зале, публика встречает меня стоя. Жломано, ты веришь, от фанатов нет отбоя. А ты, картавый, говоришь плохое про героя. Эсте мен МС Сайлаубек арасында текетірес олардың жанкүйерлерін де бейжай қалдырмады. Әдеттегідей бірі жақтады, бірі даттады. Ай, сәке, Қазақстанды көтерген түрің осы болса білмедім. Сәке, алға мен сол Эсте дегенді тыңдағанша МС Сайлаубекті тыңдаймын. Не болса да бомжсың деп жақсы айтып тастаған Эсте. Осы айқастан кейін біз МС Сайлаубекті сөзге тарттық. Мұндай қадамға барудағы себебін рэпердің өзі айтсын. Себебі ол Эсте деген рэпер өз сөзіне кішкене қисықтау сөйлеп қойды. Дөрек сөйледі деп айтуға болады, дөрек. Ол маған өзіме лично ұнамады. Бүгінгі таңда қос тарап тек әлеуметтік желі арқылы айтысып жатыр. Сайлаубек болса намысына тіл тигізген ресейлік әріптесін кешіруге ниетті, бірақ қояр талабы бар. Егер де ол кешірім сұраса менен, кешірім сұраса, мен де тоже кешіремін. Әңгімесін кішкене бір нетіп, жинақтап бір дұрыс айтса, қатесін уже мойындап түсінген болар деп ойым бар да. Ал Қазақстанға келіп қалтасын қалыңдатып қоймай дауды да туғызып кеткен Эстеға МС Сайлаубектің айтары мынау. Ақшасын алды, бана шаруасын бітіріп, ақшасын алып, ауылына аман есен қайтсын деймін. Аман есен жүрсін, аман есен кетсін. Серік Қазаязбаев, Дәурен Мерғалиев, Ревю жаңалықтары.